Бүгінгі видео өте күрделі тақырып: лудомания. Яғни сен досыңды немесе өзіңді құмар ойыннан немесе казинодан қалай тоқтата аласың? Сен білесің ба, құмар ойыннан мүлдем бас тартуға болады. Орысша айтқанда, закодировался. Ойнағың келсе де, ойнай алмайсың. Сондай әдіс бар. Мен де талай ақша ұтылғанмын, азарт не екенін білемін. Басында ұтасың, сосын ұтыласың, соңында қарыз, депрессия, стресс. Жаман. Қорғалу үшін не істеу керек? Смартфонға eGov Mobile орнатасыңдар. Сол жақ жоғарыда «Кіру» батырманы басасыңдар. Біріншісі ЭЦП арқылы, ал сенің телефонның ішінде ол жоқ, сол үшін екіншісін таңдайсыңдар. Өз ИИН және өз телефон номерін жазып, саған код келеді. Енді eGov Mobileға кірсең болады. Сені тану үшін фотоға екі рет түсіреді. Одан кейін пароль құрастыру керек. Кіру үшін төрт сан жазасыңдар. Жаттап ал сол төрт санды. Face ID арқылы таңдаймын. Енді экран төмен жағында «Қызметтер» дегенді бас. Оның ішінде «Спорт» дегенді таңдайсыңдар. Оның ең астында «Құмар ойынға шектеу қою» дегенді таңдайсыңдар. Соның ішінде бір жыл немесе мен сияқты көп жылға шектеу қоюға болады. Енді бүгіннен бастап құмар ойынды ойнамайсыңдар, казиноға сендерді кіргізбейді. Бұл әлсіздіктің белгісі емес, бұл шешім қабылдау. Яғни сен өз өміріңді қорғайсың. Мына видеоны сақтап қой, досыңа жібер. Мүмкін, біреудің өмірін құтқарасың.